Қалалық штаб жанынан құрылған мобильді топ кезекті рейдке шықты. Бұл жолы түнгі мал базарына барды. Көрді, ескерту жасады. Онсыз да эпидемиологиялық ахуал шатқаяқтап тұрғанда төрт түлік сататының орнында жағдай мәз емес екен. Бұлай жалғаса берсе шектеу шаралары күшейетіні анық. Бұл облыс орталығындағы мал базары. Ығы-жығы адам. Кіреберісте кәуап пісірілуде. Санитарлық талаптар сақталмаған. Ал жұрт бетпердесіз жүр. Бізге сіздің денсаулығыңыз қымбат. Дұрыс айтасың. Мас келгеннен шыққан мені айтып отырмын. Жоқ, сіз де айттыңыз. Мына осы базардың егесі де айтты. Көріп отырсыз ғой, қанша халық тұр жүр. Ол үлкен кісі жүр, 65-тен асқан әжеміз жүр. Дұрыс айтасыз, дұрыс. Иә. Ол бірінші кезекте солардың денсаулықтарын ойласаңдар. Өте орында. Бізде анауызда маска де бар. Былай сізге айтып отырмын. Бұл жерде ешқандай санитарный машинаның үстіне қойып қойған 1,5 метр арағаш сақталып тұрған жоқ. Ешқандай санитарный норма сақталып отырған жоқ, мен сізге айтайын. Себебі мына малдарды қызмет көрсетіп жатырмыз сіз ғой, маскадан басқа әр малдарын шын айтсам қолмен ұстайды, дұрыс па? Дұрыс. Қолмен ұстағаннан кейін мынандай бір қолбақ болу керек. Иә, мына кісіде қолбақ болу керек. Себебі есеп айтқан кезде сізге тегін бермейсіз, ақшаға бересіз, дұрыс па? Ақшаны қолмен ұстайсыз, ақшаны ары қарай есептесесіз. Қолдарыңызда міндетті түрде печатка болу керек. Ондай санитар режим сақтамасаңдар, біз ұсыныс береміз онда. Сізге жаңа айтылды ғой, ауызда маска бар. Айтылды ма сізге? Үлкен кісісіз. Маска кимасаңыз, шапажан, апажан, маска киіп алсаңыз. Бүткіл жер шарын шарлап жатқан от қой бұл, от. Қалтамда жүр маска, мен кесіп кетпеймін. Біреу дорба шештің, біреу кейіп не сұмдың? Кибалка айтасың, өмір сізге керек. Мал базар жанындағы дүкенде сатушы бетпердесіз тұр. Қызмет көрсетіп жатсыз ба? Санитар норма сақтай отырып қызмет көрсетіп жатыр. Қанша адамдар кіріп жатыр мысалы? Бірде бір сақталып жатқан жоқ санитарлық норма. Сізге айтылды ғой, сізге ескертілді ғой. Неге талаптар орындамайсыздар? Көліктерге сервистік қызмет көрсету, оның ішінде атап айтсақ, желімдеу, вулканизация, дөңгелек жөндеу орталықтары, сонымен қатар көлік жуу орындары санитарлық талаптарды сақтай отырып таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс істеу керек. Бірақ бүгінгі біздің бастыққан мына көлік жуу орталығы сағат қазір 9-дан 20-ға кетті, әлі де қызметін көрсетіп тұрды. Арнайы құрылған мобильді топ өкілдері оларға қатаң ескерту жасап, олардың қызметін тоқтатты. Егер шара қолданбай жұмысын одан әрі жалғастыратын болса, оларға айыппұл тағылады. Сіз белгіленген талаптарды бұзып тұрсыз. Біз сізге қатаң ескертеміз. Бірінші кезекте сіздерге жұмыс істеуге рұқсат берді, бірақ санитарлық нормаларын сақтай отырып жұмыс істеуге рұқсат берілді. Иә. Бірінші кезекте сіздер маскасыз жұмыс істеп жатырсыздар. Перчаткасыз жұмыс істеп жатырсыздар. Үшіншіден белгіленген мерзімдерден шектеуін қарамастан алтыдан кейінгі жабылу керек, соған қарамастан сіз жұмыс жасап жатырсыз. Мен просто сұрайын деймін, уақытын біз магазиндер 10-ға шейін соғыс дегенге, онда 10-ға шейін шығар деп біз ойладық. Өйткені мен күнде интернеттен қараймын, именно мойка қай уақытқа шейін деймін десең, ешқандай уақыт толып тұрған жоқ. Сіз білесіз жұмыс істеуді, иә, рұқсат берілген. Бірақ ең басында элементарно, ең болмаған жағдайда масканы киіп отыруға мүмкіндік жасасаңдаршы. Қазір негізде заңда қарастырылған айыппұл салуға. Бірақ ол айыппұлдың көлемі де үлкен сіздерге қазір. Ауыр тиеді. Қоғамдық моншаларға да осындай талап қойылған. Келушілерді тек кешкі 8-ге дейін қабылдауы тиіс. Біз аяқтап жұмысымызды аяқтап. Бар екеніңіз киюіңіз керексіз, бар екеніңіз білеміз. Мына сосын екінші қолдарыңызда бір рет қолбақ болу керек. Перчатка болу керек. Барлығы перчатка, маска, мен антисептикпен жүреміз. Жұмыс уақыты аяқталды. Тағы да айтып отырмын. Ішінде сізден сұрадым, ішінде екі адам жуынып отыр деді. Ол өзіңіз ғой. Кәсіп иелерінің барлығына ескерту берілді және белгіленген талапқа сәйкес уақытша жұмыс тәртібін жазып қою ұсынылды. Жоғарыда атап өткеніміздей, автокөліктерге қызмет, сервистік қызмет көрсету орталықтары таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс істеуі керек. Жаңа атап өткеніміздей, Қыпшақ көлік жуу орталығы осыған дейін де, яғни 24 мамыр күні құзырлы орын өкілдері арнайы мобильді топ мамандары ескерту жасаған болатын. Бүгін ол ескертуді құлаққа елемегендіктен тиісті жұмыстар жүргізіліп, оларға әкімшілік жаза қолданылатын болады. 2000 теңге ақша аламыз осы жерде жүрген. Балдарыңыз ешқандай маскада жоқ, ешқандай перчатка тағып отқан жоқ. Неге не қарайсыз? Түсіндім. Дұрыс түсіндіңдерші енді? Түсіндім. Жауапкершілікке неге қарамайсыздар?
талаптарды орындау керек қой. Карантин режим сол үшін жасап жүр. Оңға шейін деп ойладым, шыны керек. Алдың күнде сөйтіп айтылды сізге. Карантин талабы бұзылды. Мамандар болса, қатаң шара көруге асығар емес, өйткені айыппұл арқаласа кәсіп иелерінің қиналып қалатынын біледі. Осыны соңғылар түсініп, сақтық шараларын күшейтсе игі. Азамат Айысқан, Жандос Әбілда, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.